Менің есімім Айдар. Жоғары оқу орнын адвокат мамандығы бойынша енді бітірген жас маманмын. Бізге адвокаттың міндеті өз кәсібінің маманы ғана болу емес. Сонымен бірге ол өз жұмысына адал болуы керек. Және негізгі міндеті әрбір дұрыс емес қимылдарға заңды әрекет жасау. Азаматтың құқықтарының бұзылмауын талап ету керек деп үйретті. Кәсібіме адал болуға ант бердім. Бірақ осы бір адам тағдыры мен жер тағдыры таласқа түскен оқиға басталған кезге дейін мен әділеттілікке, заң алдында адамның бәрі тең деген қағидаға сеніп келдім. Алайда күштілер үстемдік құратын қоғамда ол заңдардың жүрмейтінін көрдім. Адамдарды өмір сүру құқығынан айыру үлкен қылмыс. Мен болып жатқан әділетсіздіктерге көз жұмып отыра алмадым. Сол себептен қоғамға ақиқатты білу парыз деп шештім. Алло. Алло, Айдар. Бектемір сені көргісі келеді. Кім? Бектемір? Кім екен бұл? Алло. Алло. Якинді. Қуған жетпейді, бұйырған кетпейді. Негізі өзімде ауыстыратын едім.
Деген мен рахмет. Бүгүнгү маган деген ылтипатыңызга караганда эски таныстай болуп кеткен сыяктымыз. Энди өзүңүз го жолумду көлденең кесе берген. Айдар. Есимиңиз эрекше экен. Айнур. Ал сиздин эсимиңиз типти кажап экен. Келесте кагып кетсем, айыпка бермаңыз. О, не дегениңиз? Еркиңиз өзүңүздө. Түннің жарымда қайда жүрсің, балам? Сіз әлі жатпағансыз ба? Жоқ, сен келмей көз ілмейтінді білесің ғой. Анашым, уайымдамаңызшы. Кішкентай бала емеспін ғой. Одан кейін отбасылы болғанда көрерміз. Қарның аш емес пе? Жоқ, рахмет. Су іше салайын. Су несі? Жүр тамағыңды іш. Отыр. Қайдағы су? Отыр. Алло. Айдар, әкең сен мен кездескісі келеді. Әкем? Я, егер кездескің келсе, сен үйіңнен алып кетем. Кім бұл? Мен әкемді қайдан танисыз? Мен әкеңнің көмекшісімін. Ол сені көргісі келеді. Берші бұл. Әкем мені көргісі келеді дейді. Алло, бұл кім? Алло, Алима. Мен ғой, Хасен. Бектемір Айдармен кездескісі келеді. Ол бармайды. Бірақ? Екінші, бұл номерге қайтып хабарласпа. Неге олай дедіңіз? Ұлым, бармайсың. Не үшін? Баласын керек ететін болса, осында келу керек. Қартайған шағында қайбір жетіскен іздеп отыр дейсің. Ой, ойыңызша. Маған не жамандық жасайды дейсіз? Ұлым, сен әкеңді білмейсің. Ол басы былыққа батқан адам. Тыныш отыр. Түсіндің бе? Ой, қойыңызша, анашым. Араласпайсың дедім бе, араласпайсың. Маған не жамандық жасайды дейсіз? Бектемір, Айдар толғанда жұмысқа кіріп, адам құса өмір сүреміз дегенің қайда? Аман бекен, сау мекен деп күн өтіні сен ойлайым. Мен шаршадым бәрінен. Біз ғана емес, елдің бәрі тентіреп жүр. Халықта жұмыс жоқ, барлығы базарда, қалай түсінбейсің? Жан, сәл ғана шыдаш. Мәскеуге соңғы рет барып келем, сосын болысты қоям. Біреуге берген уәдем бар, солысты бітіріп келем керек. Біреуге берген уәдем? Сонда маған берген уәдеңші? Бектемір, шаршадым.